Ал еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі қазақстандық және шетелдік жұмысшылар арасындағы қақтығыстарды парламент деңгейінде көтеріп жатырмыз дейді. Тіпті арнайы заң әзірленіп жатқанын айтады. Соған қарағанда жұмыс берушілерге жалақымен еңбек жағдайын бірдей қамтамасыз ететіндей талап күшейетін сияқты. Егер де осындай біздің ұлттық қызметкерлерімен шетелдік қызметкерлердің арасындағы тұрмыстық жағдай әртүрлі болатын болса, Құдай қаласа осы заңды қабылдап жатсақ, сол кезде жұмыс берушілерге міндетпен бірге жауапкершілік енгізілетін болады. Бұл қақтығыс шетелдік инвесторлардың кетуін талап еткен алғашқы жағдай емес. Осыған дейін теңіз кен орнының еңбеккерлері дәл осылай наразылық білдіріп бас көтерген болатын. Онда жалақыға қатысты заң бұзушылықтар бар екені белгілі болған. Осы жағдайдан кейін Қазақстан бойынша шетелдік мамандарды жұмысқа тартатын 200-ге жоқ компания тексерілген еді. Нәтижесінде 200-ге жоқ заң бұзушылық анықталды. Бірақ қарар жерден әділетті талап еткен наразылықтар бұрқ-құрқ етсе де, үкімет қазақстандық жұмысшылардың мүддесін қорғайтын заңдарды күшейтеміз деген құрғақ уәдеден асар емес. Ал арнайы органдардың генералдары мен полковниктері WhatsApp, Facebook, Instagram сияқты әлеуметтік желілер шулап жатса да, қара кешке дейін халықты тыныштандырып, оқиғаның мән-жайын айтатын бірде-бір сұхбат бермеді. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.